Бүгін ұлттық ойынымыз көкпардан ел чемпиондары анықталады. Осымен 18-ші рет ұйымдастырылған байрақты бәсекенің финалдық ойыны елордадағы Қазанат атшабарында өтіп жатыр. Мұнда Маңғыстау мен Қызылорда облыстары үшінші орынға, ал Жамбыл мен Түркістан облыстары бірінші орынға таласады. Тартысқа толы көкпар дәріптесім Талғатбек Әбдіғожаевты тамашалап жүр. Қазір ол бізбен тікелей қосылуға дайын. Талғатбек, қайырлы күн. Бәсеке қалай өтіп жатыр? Жарыс жеңімпаздары анықталды ма? Рахмет, Марал. Астананың 20 жылдық мерекесі. Мен барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймыз. Жалпы қазақтың тойы бітпесін дейміз. Біз өзі қазақ ұлымызды ұлықтап, өткенімізді ұмытпаған елміз ғой. Сондықтан да тойда ат шаптырып, көкпар тарту біздің қанымызға сіңіп, дәстүрімізге айналған іс. Бүгін міне 29 маусым күні басталған ұлттық спорт түрлерінен өткен ойынның финалдық кездесуі өтіп жатыр. Көкпардан жаңа ғана Қызылорда облысы мен Маңғыстау облысының шабандоздары өзара мықтыны анықтады. Қазір менің жанымда осы ұлттық спорт қауымдастығының президенті Бекболат Қанайұлы Тілеуханов ағамыз тұр. Бекболат аға, өзіңіз айтып өтсеңіз, көкпар жалпы қалай өтті, дайындық деңгейлері қалай жігіттердің? Енді тағат той болғаннан кейін өзің дұрыс айтып отырсың. Ат шаппағаннан кейін көкпар тартпаған соң тойдың мәнісі болмайды ғой. Соны арнайы түрде осы Астана күнінен лайықтаған жағдай бар еді. Сол діттеген ойымыздан шықты. Жігіттер үлкен дайындықпен келген. Кәдімгі алдында жаңағы арнайы түрде жаттығу жиындарын өткізіп, жақсы дайындықпен келген. Сосын жасыратын жоқ, көбінесе бізде көкпар негізі оңтүстік аймақтар жақсы дамығанда батыс арқа аймақтарын деп кенде қалғанына өтірік емес. Ал енді үшінші орында мысалы үшін батыс аймағынан Ақтаудың жігіттері келіп, Маңғыстаудың командасы келіп қола жүлдеге ие болуы, бұл үлкен біз үшін көрсеткіш. Өзім қуанып отырған жағдайымыз бар. Қызылорданың жігіттері де ол оңай емес, бірақ дегенмен кімнің дайындығы күшті сол үстемдік көрсетіп қуантып отыр. Ал енді қазір финал болады бұйыртса. Финалда Түркістан облысы мен аузымыз үйренбепті, көбісі оңтүстік Қазақстанда өшедік қой. Түркістан облысы мен Жамбыл облысының шабандоздары қазір күш сынасады. Енді көреміз енді қалай болатынын. Елдің өзі көріп отырсың ғой Талғат, жер қайысып отыр, ине шаншитын орын жоқ. Мына ат шабады десе, көкпар тартады десе, біздің қаны бар қазақтың бәрі осы жерде жиналды. Сосын той өзінің апогейіне осы жерде жетіп жатқан сияқты болып көрінеді. Атта шауып жатыр, бәйгеде шауып жатыр. Қазір бәйгеден енді ең фаворит, ең осы Қазақстандағы жүйріктің жүйрігі мыңнан тұлпары қазір келіп жатыр. Кейде айтамыз, неге аздау келді дейді? Өйткені ой ана Алматы Секенайдың аты келді, Жамбылдан ананың аты келді, қаладан мынаның аты келді дегенде ой бізге бұл жерде шанс жоқ деген оймен кейбіреулер аттың басын тартып қалғаны жасырын емес. Бірақ шын жүйріктен, кіл жүйріктен нағыз шын тұлпар бүгін анықталады бұйыртса. Қазір бесте болады. Енді осының бәріне мұрындық болып отырған ел чемпионатын өткізуге негіз болып отырған, кеше ұлы дала рухы фестивалі ашылды. Ол ана Арыстан Мұхамедиұлының өзі негізі идея авторы, сол азамат. Солар бастап жатыр, ел чемпионатын мерке өткізіп жатырмыз. Қаншама дүниелер болып жатыр. Енді бар ғой, мереке осылай болу керек деп ойлаймын. Оның үстінде алаштың астанасының мерекесі осындай ұлттық рухпен, рухани жаңғыруымызбен қуаттану керек. Рахмет аға, сұхбатыңызға, пікіріңізге рахмет. Жалпы айта кететін тағы бір жайт, жаңа Бекболат ағаның өзі де атап өтті. Бұл жерге ойынымызды, ұлттық ойынымызды келіп тамашалауға келген халықтың қарасы қалың, барлығының да көңілі көтеріңкі, шат жадыман, мерекелік көңіл күй бар. Жаңада айтып өтті, қазір сағат 17:00-де дәл осы Қазанат атшабарында бәйге өтеді. Астана кубогынан бәйге өтеді. Оған республикамыздың барлық облыстарынан және Алматы мен Астана қаласынан 2-2 сәйгүліктен қатысады. Жарыстың жалпы жүлде қоры 20 миллион теңге. Бірінші аламан бәйгеде бірінші орын алған сәйгүлікке 6 миллион 800 мың теңге көлемінде сыйақы бар. Одан кейін ол екі кезеңнен өтеді. Бірінші аламан бәйге 25 шақырымға, екінші топ бәйге 16 шақырымға өтеді. Топ бәйгеде бірінші орын алған сәйгүлікке 3,5 миллион теңгенің көлемінде сыйақы бар. Әзірге менде бар ақпарат осы. Марал, келесі жаңалықтар топтамасында толығырақ айта өтетін боламыз, қандай сәйгүліктердің бағы жанғанын. Әзірге менде бар ақпарат осы. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Талғатбек, сенен тың ақпараттарды күтетін боламыз. Қазанат атшабарында өтіп жатқан көкпардан ел чемпионатының барысы жайлы баяндаған әріптесім Талғатбек Әбдіқожаев.